Ауылда той болды, той болды, үлкен той. Тұсаукесер тойы. Келіңіздер, көріңіздер. Немере қарсаңның тұсаукесер тойына қош келдіңіздер. Ер азаматтар көкпар тартып, далада. Біз енді осы кішкентай қызымыздың тұсауын кесейік деп, ауылымыздың ардақты әжесіне берсек деп отырмыз. Ғиза апамызға табыстаймын. Құрметті қонақтар, тұсаукесер дегенде баланың бір жасына келгенде қазақ күтеді ғой. Туғаннан бастап, ана елдің ауыр аяқ болғаннан бастап баланы күтіп, 9 айдан кейін өмірге келгенде үлкен той жасайды. Одан тай, тай балам, тай балам, қадам бассаң, ән болам, тұсауыңды кесейін, күрмеуіңді шешейін. Қаз балам, қаз балам, қадамыңа мәз болам. Ал дегенде пышақпен кеседі, қайшымен кеседі екен, бірақ қазіргі уақытта қайшыны доғартып, пышақпен ғана кеседі екен. Ал нан кеседі екен. Бісміллә, ал, бісміллә. Ал,